Қостанай облысының Алтынсарин ауданында иістеп, екі отбасының 8 адамы уланып қалды. Оның 5-і бала. Зардап шеккендер дәрігерлерге моншаға түскеннен кейін өздерін жайсыз сезінгендерін айтыпты. Барлығына ортақ белгі бастар айналып, жүректер айныған. Ақ халаттылардың айтуынша, моншаға түспеген 3 жасар баланың диагнозы да басқалармен бірдей. Бірақ тұрғындар өрт сөндірушілерге де, төтенше жағдайлар қызметіне де шағымданбаған. Жедел жәрдемді өздері шақыртты. Ауруханаға түскен ересектердің бірі қазір дәрігерлердің бақылауында. Қалған екеуі үйіне жіберілді. Ал балалар қалалық балалар ауруханасына ауыстырылды. Бізге 5 бала түсті. 3 жастан 13 жасқа дейін арасы ес тип уланғаннан түсті. Қазіргі денсаулықтары жақсы. Бүгін ертең больницадан шығарамыз.